Ал Кулсарда тасқыннан зардап шеккен тұрғындар үйлерін жөндеуге кірісті. 1700-ден астам азаматқа баспана сатып алуға және жөндеу жұмыстары үшін 48 миллиард теңгеден астам қаражат төленді. Ал қорытындымен келіспегендердің өтініші кері қаралып жатыр. Бүгінге дейін 2100-ден астам адам келісім шартқа отырып құжаттарын алған. Жауапты мамандар қалған 800-дей тұрғынның өтініштерін қабылдап, бағалау жұмыстарын 2-3 күнде аяқтауды көздеп отыр. Сараптаманың қорытындысын алып, осы кеше қолымды қойып, құжаттарын бәрін алдым. Жалпы, мынау 240 мың деген метр квадратқа берген менің көңілімнен шықты. Жалпы енді жоспарым үйімді қайтадан бұзып салу, осы құрылысты бастауға уже қамданып отырмын. Келіспеген жағдайда тұрғындар қайтадан өтініштерін комиссияға береді. Екінші рет комиссия талқылап, қайтадан зерделуге ұсынады. Зерделу қорытындысы қайтадан шығып келісіп атса, келісім шартқа отыруға келіп, арай қаржылар аударылатын болады. Тұрғын өзімен бірге тек қана техникалық зерделу мен бағалаудың қорытындысын алып